кез келген әйел өзінің еріне көмектескенді жақсы көреді. Мен де Русланның тезірек жұмысқа тұруына көмектесем. Бірақ ол Руслан үшін сюрприз болады. Жас, мен кетіп жатырмын, сен үйде бол, жарай ма? Қайда? Кездесуге. Кіммен? Білмейсің ба, тоқалыммен? Жұмыспен енді, жұмыспен сөйлесіп жатқан жоқ ма, білесің ба? Бүгін сенің ең соңғы жұмыс деген күнің болады. Мен саған өзім тауып беремін сол жұмысты. Бұл уайымдамашы жан. Только ақша тапсам болды. Кімнен сұрасам болады ақша? Бірақ қойшы, мамадан қашан ақша ала беремін, итак ақша жоқ. 200 мың теңге декрет нейм, 200 мың теңге баланың ақшасы түсіпті. Я, шотымда 400 мың теңге жатыр. Не деген күшті? Осы неге бізде бала бизнеспен айналысып кетпейді екенбіз? Я, әр баланың өзінің несібесі бар деген. Я, дұрыс айтасыз. Несібелі? Өй, мен несібені далаға тастап кеттім ғой. Өлі? Қызы ғой сәкпен бар ғой. Балашағыз шашатта жүреді. Ақша болса, қойшыны айна гүлде болады.